қауіпті зика безгегі ақшқа да жетті. Мұнда дертті жұқтырудың екі дерегі тіркелген. Осы ретте президент Барак Обама ұлттық қауіпсіздік кеңесі және денсаулық сақтау жүйесінің өкілдерімен кездесіп, бұл дерттің алдын алу шараларын қолға алуды тапсырды. Бразилия билігі де осындай қадамға барып отыр. Өйткені мұнда биыл дәстүрлі карнавал мен жазғы олимпиада ойындары өтуі тиіс. Тақырыпты тілшіміз Жұлдыз Атагелдиева тарқатсын. Мынау Рио-де-Жанейроның атақты самбодром алаңы. Мұнда ақпанның басында карнавал өтуі тиіс. Сол себепті де жергілікті билік бірқатар елдерге қауіп төндіріп тұрған зика безгегімен күресті күшейтіп отыр. Өйткені жыл сайын карнавалды өз көзімен көруге миллионға дейін турист жан-жақтан ағылады. Мен бұл вирус туралы алғаш естуім. Мұнда сапарымызды жоспарлаған кезімізде дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының бөлімшесінде хабарласқан едік. Алайда ондағылар жағдайды түсіндіріп айтқан жоқ қой. Індетті таратушы масаларды жою іс-шаралары сондай-ақ олимпиада нысандарында қамтып отыр. Кісі қараса көп жиналатын орындардың барлығы қауіпті саналады. Солардың бірі футбол стадиондары әрине. Мұнда залалсыздандыру жұмыстарының барлығы кестеге сәйкес жүргізіледі. Зика безгегі ең алдымен жүкті әйелдер үшін қауіпті, өйткені жаңадан туылған нәресте микроцефалия дертіне шалдығуы мүмкін. Өткен жылдың қазанынан бері Бразилияда бас сүйегі өлшемі мен ми көлемі кішірейген 4000-ға жуық сәби дүниеге келіпті. Дәрігерлердің айтуынша ем-дом қабылдауды неғұрлым ертерек бастаған дұрыс. Алайда вирусқа қарсы вакцина әлі табылмаған. Қызымның жағдайы не болатынын білмеймін. Ақ халаттыларда қандай да болжам жасаудан бас тартып отыр. Осы ретте Бразилия билігі қауіпті вируспен күресті күшейту үшін ел әскерін тарту шешімін қабылдаған. Денсаулық сақтау министрлігі өкілдерінің айтуынша ауруды таратушы масалардың көзін жоюмен енді 200 мыңға жуық сарбаз айналыспақ. Өйткені бүгінде елдің 18 бірдей штатында бұл дертті жарты миллион адам жұқтырып үлгеріпті. Жұлдыз Атагелдиева, Әсем Хасенқызы, 24 KZ.